Ассалаумағалейкум үйренушілер, біз кезекті сабағымызды бастаймыз. Бүгін сабағымыздың тақырыбы ол екілік, ондық және 16-лық санау жүйелері. Бұл тақырып кейінгі тақырыпқа әсер ететіндіктен, сондықтан біз оны осы курсымызға сабағына қостық. Енді ондық санау жүйесі, оның алдында айтып кеткен болатынбыз, қалай аталатынын. Енді бұл сандар бізге беймәлім емес, бұрында істетіп жүрік. Яғни бұл сандар 0 мен 9 аралығындағы сандарды қамтиды. Мысалға, оны 135-ті ондық санау жүйесіне таратып жазатын болсақ, ол 1 көбейтілген 100 қосылған 3 көбейтілген 10 қосылған 5. Яғни бұны біз ондардың дәрежесімен жазатын болсақ, 1 көбейтілген 10-ның квадраты қосылған 3 көбейтілген 10-ның 1 дәрежесі қосылған 5 көбейтілген 10-ның 0 дәрежесі. Енді екінші соған сәйкес 8227-ні бөліп жазатын болсақ, ол 8 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі қосылған 2 көбейтілген 10-ның квадраты немесе 2 көбейтілген 10-ның 1 дәрежесі қосылған 7 көбейтілген 10-ның 0 дәрежесі. Енді бұл C программалық тілінде осындай формада жазылады. Бұл бізге беймәлім емес, алдағы мысалдардың барлығы сол ондық санау жүйесінде қолданылғандықтан бұл жерде біз жазып жүрмейміз де бірден екінші бетке өтейік. Екінші беттен өтуден бұрын екінші бетке өтейік. Яғни 16-лық санау жүйесі. 16-лық санау жүйесі, оның ағылшын аталуы осылай. Бұның себебі, қосқандағы себебіміз, кейін сіздер ағылшын материалын оқығанда сіздерге ыңғайлы болсын деген мақсатпен қостық. Бірінші ол сандармен және әріптерден тұрады. Яғни 0-ден 9-ға дейінгі сандармен A-дан F-ке дейінгі әріптерден тұрады. Яғни 10-шыға сәйкес келсе 11, 12, 13, 14, 15-ке сәйкес келеді. Мысалға 135 деген 16-лық жүйедегі санды біз айналдыратын болсақ, онда 1 көбейтілген ол 16-ның квадраты қосылған 3 көбейтілген 16-ның 1 дәрежесі қосылған 5 көбейтілген 16-ның 0 дәрежесі. Яғни 10-лық жүйеге айналдырдық, 309 болады. Яғни біз бұған екіншісін айналдырмас бұрын біз нақты дұрыс істедік па, соны көрейік. Біз мына жердегі алғашында стандарты ол мынандай болған. Біз оны мына жерден ашып, программистер қолданатын неге айналдырып алайық. Бізге берілген сан ол 16-лық жүйедегі сан. Қарасақ, неде көргендей, мен мына жаққа жазайын. Бізге ортасына жазайын. Бізге 135 16-лық жүйедегі сан. 16-лық жүйедегі сан 135. Енді соны 10-лық жүйеге айландырайық. 10-ды жүйеге айландырсақ, міне 309 болды, дұрыс айландырдық деген сөз. Енді мына A2 деген 16-лық жүйедегі санды айландырайық 10-лық жүйедегі санға. 162 болады. Көрейік. Бізге ең алдымен 10-лық жүйедегі сан керек. Жайын A2. Енді бұны 10-лық жүйеге айландырайық. 162. Себебі 16-ның квадраты ол A деген 10-ға сәйкес келсе, 16-ның өзі 16 болады. 10-ға 16-ның өсек 160. Оған 16-ның 0 дәрежесі 1, 2-ні қосамыз. 160-ға 2-ні қоссақ 162 болады. Енді бұл C программалық тілінде жазылу формасы мынадай болады. Бұны нақты көз жеткізу үшін және кіргізіп шығару үшін біз алдымен IDE-ны ашайық. Мына жерде біз алдында мысал келтірген 10-лық санау жүйесін көрген болатынбыз. Бұл өте қарапайым, түсінікті. Енді 16-лық санау жүйесінде қалай жазсақ болады? Бұны ең алдымен біз нақты мысалмен көрейік. Біздегі жаңа 135 болатын. 135, бірақ оны жазу формасы басқалай болатын. Яғни бұлай болатын. 135. Енді соны біз бұлай 10-лық санау жүйесінде шығаратын болсақ, мына 10-лық санау жүйесі жазып қоя салайын. Ол 10-лық санау жүйесі 10-лық санау жүйесі артындағы X ол кілттік сөзіне қолданылатын, ол 10-лық санау жүйесінің мағынасын білдіреді. Енді көрейік. Ең алдымен қарасақ, 10-лық санау жүйесінде тұр, сондықтан ол 309-ға айландырып дұрыс шығарып берді. Енді бізге керекті мән 16-лық санау жүйесінде шығарылу керек болса, онда біз X-ті қолданамыз. Яғни шығарайық. 135 шықты. Алдындағы мына белгі алынып тасталды. Бұл жерде ыңғайлы болсын, солай істелген. Енді слайдқа қайтадан оралайық.
екілік санау жүйесі. Екілік санау жүйесі, оның бұрында қолданып мектепте көрген болатынсыздар. Яғни ол тек 0 мен 1-ден ғана тұрады. Мысалы, мынау 8 орынды 0-ді берсе, мынау 8 орынды ол 1-ді, мынау 11-ді, барлығы 1 болғанда 255-ті білдіреді. Енді бұны біз нақты көз жеткізу үшін және де вектордың көмегіне жүгінейік. Біз мына жерде жазайық. Мына жерде екілік санау жүйесінде жазуға болады ма? Кішкене қиындау болатын сияқты. Біз ең алдымен екілік санау жүйесіндегі мынаны 1-ді жазайық. Ол ондық санау жүйесінде 1-ді береді. Ал егер біз мынаны жазу үшін, онда былай жазу керек екенбіз. Мына жерде 8 орын, 32 орынға дейін екен. Мына жерде 11-ді, мына жерде 0, мына жерде 1-ді жазу керекпіз. Не 11-ді берді. Ал егер 8 орынның барлығы 1 болғанда, ол 255-ті білдіреді екен. Көріп отырсыздар, 255-ті білдіреді екен. Енді бұл қалай есептелінеді? Көшіп тастайық. Бұны 16 жүйеге айландырсақ, біз 16 жүйеге айландырғанды көрейік. 16 жүйеге айландырсақ, бұны 2f болады екен. 2f. Бұны білу бізге кейін қатты маңызды болады. Сондықтан есте сақтаңыздар. Енді есептеу әдісі. Мысалға 11-ді алдық. Оның есептеу әдісі 0, 1, 2, 3. Яғни 0-ші орын, 1-ші орын, 2-ші орын, 3-ші орын. Соған сәйкес дәрежелермен көбейтілейік. Яғни мынаны алсақ, 11 деген сол 2-ның 3 дәрежесі қосылған, 2-ның 1 дәрежесі қосылған, 2-ның 0 дәрежесі. Яғни бұл деген 8 қосылған 2, қосылған 1 тең 11. Онға 1-ді қосасыз 11. Енді бұл мынаған сәйкес келетін болса, мынау 3-ші орында тұр ғой. 0, 1, 2, 3-ші орында. 1 көбейтілген 3-ші орындағы алдындағы есеп қылмай өйткені олардың бәрінен 0 көбейтілгендіктен жойылып кетеді. 1 көбейтілген 2-ның 3 дәрежесі 3-ші орында тұр. Қосылған 0 көбейтілген, мына жерде 0 бар ғой. 2-ның 2 дәрежесі. Оған қосамыз 1 көбейтілген 2-ның 1 дәрежесі. Оған қосамыз 1 көбейтілген 2-ның 0 дәрежесі. Екінші шығындысын қарайтын болсақ 11. Біз енді сайтта қала берейік. Келесі бетке аттайық. Яғни жады. Бұл тақырып бізге жаңа маңызды тақырыптардың бірі. Яғни бізге түсіну керекпіз айнымалын өтуден бұрын айнымал мен жадының байланысын. Сондықтан біз ең алдымен жадының не екенін түсініп алайық. Жады ол біз мына жерде ең алдымен жады деген ол жаңағы осындай 8 ең қарапайым жолмен түсіндірейін. Жаңағы 8 ең алдымен бізге қажетті бөлігі ол жадының бірлігі, яғни байт. Ол 8 байттан тұрады. Осындай байттардың тізбегі десек болады. Яғни ол мысалы бір байтта ол 8 орын болады. Ал 8 орынның әрбір орны ол бит деп аталады. Яғни мына бір орын 1 бит, 2 орын 2 бит. Мына 8 1 байт 8 бит деген сөз. Яғни міне көріп отырғандай бір байт ол 8 орыннан тұрады. Яғни ол 8 орында әрқалай сандар орналасуы мүмкін. Яғни ол 8 0-ден 8 жаңағы 1-1-ге дейін болуы мүмкін. Яғни бұны ондық жүйеге айландырсақ, ондық санау жүйесіне айландырсақ 0-ден 255-ге дейін болуы мүмкін. Немесе 2 байт. 2 байт ол көріп отырғандай 8 емес 16 0 мен 16 1-дің арасында болуы мүмкін. Енді оны ықшамдап жазу үшін 16 жүйені ала салғанымыз дұрыс. Өйткені мынаны 4 бит өте көп болып кетеді. Сондықтан осылай 16 жүйеде қолданғанымыз дұрыс. Яғни мына жерде 4 0 мен 4 f-тің арасында болады. Яғни біз бұны ондық санау жүйесіне айландырсақ, және бұл бір басқа мән болады. Бұлардың маңыздылығы қандай? Бұлардың маңыздылығы бізге жаңағы кейін айнымалының типіндегі диапазондарға байланысты. Мысалға чар дегеніміз ол 0 мен 250 ансагни чар. Яғни таңбасыз шар ол 0-ден 255-ге дейін мән алады.
яғни оның жаңағы салмағы, яғни жадыдан орын ұстайтыны 1 байт, яғни 1 байт. 1 байт дегеніміз ол жаңа көріп отырғандай оған ең максимум 0 мен 255 сияды, яғни сол аралықтағы мәндер сияды. Сондықтан ол жаңағы ана стандарттағы диапазондар ауадан алынған жоқ, олар осыған негізделіп сәйкестер шыққан. Біздің сабағымыз оны келесі сағатта ары қарай түсіндіретін боламыз. Біздің сабағымыз толды. Енді сау саламат болыңыздар, кезекті сабақта аман есен жүздесейік.